жалғастырамыз. Алматыдағы көп қабатты үйлерде ағаш қандаласы қаптап тұрғындардың мазасын қашырды. Аспаннан жаңбырдай жауған жәндіктер үй түгілі аулада отырғызбайды дейді көпшілік. Зиянкестердің көбеюіне не себеп? Жауапты мамандар дезинсекция жұмыстарын қаншалықты жиі өткізеді? Бұл сұрақтарға әріптесім Гүлмарал Айзатқызы жауап іздеп көрген еді. Ағаш қандаласы қазір көп алматылықтың мәселесіне айналды. Қала тұрғындары зиянкес қаптап кетеме деп тіпті үйдің терезесін ашқысы келмейді. Оның үстіне жәндіктер ауру таратады деп қорқады. Постели, в еде, да, на потолке, на полу. Төсекте, ыдысымызда, еденде барлық жерде жүреді. Олардан қайтып құтылатынымызды білмеймін. Оның үстіне инфекция таратама деп те қорқамыз. Себебі олардың біздің үйге дейін қайда жүргені белгісіз ғой. Көршілерімізді де бұл мәселе алаңдатады. Өз бетімізбен арнайы улы заттар мен тазартқыштарды сеуіп көрдік, бірақ 10-15 минуттың ішінде қайта қаптап кетеді. Мира Бұлантайқызы Бостандық ауданында 20 жылдан бері тұрады. Зейнеткер жәндіктердің бұрын-соңды мұншалықты көп болмағанын айтады. Ол ағаштарға дұрыс күтім жасалмағандықтан зиянкестер көбейіп кетті деп пайымдайды. Ағаштарды ақтаған да жоқ, ешкім қараған да жоқ. Олардың бәрін кесіп, ескі ағаштарды бір кішкене қарау керек қой, ешқандай қарау деген жоқ міне. Мен өзім тазалықты жақсы көремін, сол себептен осы ауланың таза болғанына, осы әдемі боп бәрі жайнап шалқып тұрғанына өзім ылғи үлесімді қосып отырамын. Ал мамандар жәндіктердің көбеюі табиғи құбылыс дейді. Оның үстіне олардан келер айтарлықтай қауіп жоқ көрінеді. Биылғы жылдың ауа райының қолайсыздығы болғандықтан мамыр айында температураның түнгі уақытта 15 градустан аспағандығы, ал июнь айында температура күрт өзгеруі 30 градустан астам болды. Ағаш қандаласының көбеюіне күрт себеп берді. Тұрғындардың қорқатын ешқандай себебі жоқ. Ол жаңағы біздің жаңағы ағаштағы жәндіктер, ол тек қана ағаштардың дәнектерін ғана жейді болды. Жауапты мамандардың сөзіне сенсек, өңдеу жұмыстары әр маусымда 4 кезеңде жүзеге асады. Бірінші кезең 15 сәуірден 20 мамырға дейін созылса, екінші кезең 30 мамырдан 30 маусымға дейін, ал үшінші кезең 10 шілде мен 10 тамыз аралығында орындалады, соңғы кезең 20 қыркүйекке дейін созылады екен. Біз дезинсекция жұмыстарын тек түнгі уақытта жасаймыз, себебі ағаштардың жапырақтарына сіңуіне және олардың күресуімен өте қолайлы уақыт болып саналады. Ол түнгі сағат 12-ден таңғы 6-5-ке дейін жасалады. Айта кету керек, өңдеу елді мекендер аумағында қолдануға рұқсат етілген, қауіптілігі төмен биологиялық және химиялық препараттармен жүргізіледі. Биылдың өзінде Алматыда жалпы 2,3 миллионнан аса жасыл желек өңделеді. Жұмыс 15 сәуірде басталып, 20 қыркүйекке дейін жалғасады. Гүлмарал Айзатқызы, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.